Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбек қызы. Орал қаласында кезекті мәрте жабайы базарлар мен күрес жұмыстары өз бастауын алды. Шахарымыздың орталығында орналасқан ең үлкен базар маңында шоғырланған саудагерлер мен келісім сөздер бұған дейінде бірнеше жыл қатарынан оздырылып келеді. Алайда әзірге еш нәтиже болмай отыр. Тіптен рейдке шыққан полиция қызметкерлер жабай базар саудагерлеріне әкімшілік айыппұл салғанымен де олар өз үйреншікті жерлерінен кетер емес. Предупреждение на первый раз или штраф 9910 тенге. При повторном течении 10 календарных дней идет штраф 19820 тенге. Серафим Вячеслав, вы имеете расчет на именно по улице Кирилл на торговлю мясными продуктами? Нет, имели? Я разрешения не имею, я вообще первый день вышла. А знали об ответственности, что надо иметь расчет на торговлю? Ну, конечно, знаю. Ну, я первый день сюда вышла. Документ с собой имеете? Нет. А, официально работаете? Нет. Не работаем, да? Бұл Кердері және Досмұхамбетов көшелерінің қиылса. Көше бойынша олаған сауда орнына қарап, өткен ғасырдағы базарлардың тұтынысқасы ойға еріксі келеді. Негізінен заң жүзінде тез бұзылатын тағамдарды сыртта сатуға тыйым салынған. Алайда бұл жерде оны ескеріп жатқан жан жоқ. Ал полиция қызметкерлері болса, тек айыппұл жазумен шектеледі. Бүгін учаскелік полиция қызметкерлері арнайы жабай базарлардың алдын алу мақсатында рейд шаралар жүргізуде. Мысалға мына Кердері көшесіндегі сауда саттық орны еш санитарлық нормаларға сәйкес келмейді. Яғни тез бұзылатын ет, балық, сүт өнімдерін далада сатуға тыйым салынған. Алайда соған қарамастан саудагерлер өз жұмыстарын қыздыруда. Сондықтан да біз бұндай жұмыстарды күнделікті жүргізетін боламыз. Жабайы базар саудагерлері бірнеше жылдан бері орталық базар маңын жаулап алғанын айтпаса да белгілі. Полиция қызметкерлерін көрген кезде бірден өз өнімдерін көрші аулаларға тығып, сауда-саттыққа еш қатысы жоқ жандай тұра қалады. Место на рынке сказали нам дадут. Дали. Бізге орталық базардан орын берілді деді. Я орын берді. Мысалға балық сатуға арналған 24 павильон берсе, менің кезегім 26-шы болып, маған базардан орын табылмады. Мен сонда енді қайда барам? Менің балашағамды кім асырайды? Ал бұл мәселеге қатысты қала тұрғындарының ойы екі пікірге бөлінді. Әрине, егерде осы сауда орындарындағы өнімдерге сұраныс болса, жабайы базарда өз орнында қала беретіні сөзсіз. Бұндағы азық-түліктердің еш санитарлық нормаға сәйкес келмейтіні ешкімді алаңдатпайтын сыңайлы. Полицейские, они свою работу делают, конечно, я понимаю. Әрине, полиция қызметкерлері өзінің жұмыстарын жасап жатыр. Бірақ та бұл жерде жағдайлары мүшкіл. Басқа баратын жерлері жоқ жандар өз напақаларын табуда емес пе? Және базардағы тағамдардың бағасынан көрі бұл жерде әлдеқайда арзан. Сондықтан осында келіп аламыз. Неге базар қожайындары бұл адамдарға жалға берілетін орындардың бағасын түсірмейді? Скорая не смогла приехать. Бұл жабай базарлардың кесірінен біздің үйімізге жедел жәрдем келе алмайды. Өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай көлік өту түгілі адам жүретін жол жоқ. Соның кесірінен екі аялдамаға жаяу жүріп, дәрігерлерді қарсы алуға тура келеді. Саудагерлер мүлде мәдениетсіз. Таңнан кешке дейін айқай-шу, тыныш ұйықтай алмаймыз. Бұл сұмдық. Полиция қызметкерлері рейд шаралары барысында барлығы үш саудагерді әкімшілік айыппұлмен жазалап, екеуіне жай ғана ескерту жасады. Бірақ бұндай жұмыстар аталмыш мәселенің шешімін табуға көмектеседі дегенмен келісу қиынға соғып отыр. Саид Басар, Айболат Жақпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысы тұрғындары үшін өңір бюджетіне 31 мың дана тұмауға қарсы екпелер сатып алынды. Бұл туралы тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаменті мәлімдеуде. Аталмыш тегін вакциналар мен медицина саласының қызметкерлері, қариялар, жиі ауруға шалдығатындар және жетім балалар қамтылмақ. Тілшіміз ашып айтады. Облысымызда жаппай халықты вакцинациялау жұмыстары бастау алуда. Көктем күз айларында қарқынды күш алатын тұмаумен күресуге Голландияда шығарылған инфлювак екпелер сатып алынды. Жоспарға сәйкес 12 мың кәмелет жасқа толмаған бала, 3500 медицина саласының маманы және де 2500 жүкті әйел арнайы вакцинациямен егілмек. Бұл вакцинамен біздер әрине жабық мекемелер былайша айтқанда облыстық балалар үйін, балалар мекемесін, қарттар үйін және аяғы ауыр әйелдерді екінші үшінші триместрде жүрген және жиі ауыратын балаларды есепте тұратын 60-тан асқан адамдарды есепте тұратын жиі ауыратын денсаулығына байланысты жүргізіледі. Енді өздеріңіз білесіңдер, біздің облысымыз соңғы кезде осы вакцинаның жүргізуінің нәтижесінде көптеген мектептер жаңағы облысымыздағы немесе балалар бақшалары біреуде мысалы карантинге жабылған жоқ. Дүниежүзілік денсаулық сақтау мекемелер мамандарының болжауынша өткен жылдағыдай биыл да вирустық маусымда тұмаудың А және Б түрі кең етек жаймақ. Сондықтан да одан сақтану үшін өз иммунитетіңізді күшейтуіміз қажет. Ал вакцинация тұмауға 75%-ға дейін қарсы тұруға мол мүмкіндік береді. Вакцинаның барлығы да әншейін, шприцтары бәрі әншейін.
ешқандай да реакция болып, грипке қарсы, әлде көрге қарсы, қызылшаға қарсы ондай болған жоқ. Эпидемия маусымында халық емдер қатарынан сарымсақ, бал, қышасынды өнімдерді қабылдауға болады. Дәрі-дәрмектері тек дәрігердің нұсқауымен қабылдағаныңыз жөн. Өз бетімен емделудің де қажет жоқ дейді ақ халаттылар. Саид Басар, Айболат Жақпар, Александр Грабарев, ТДК42 телеарнасы. Қазан айы қайырымдылық айы. Осы қайырымдылық айының шеңберінде бүгін шаһарымыздағы мешіт имамдары аймағымыздағы арба өкілдеріне келіп сый-сияпаттарын сыйлады. Қайырымдылықтың тек сыйлық сыйлаудан ғана тұрмайтынын, біреудің көңілін аулау немесе науқастың халын сұрап бару, қолынан келгенше тетсе де қолғабыс қалудың өзі сауап жинайтынын айтқан өңіріміздің өкіл имамы сөзінің соңында мүмкіндігі шектеулі жандарға жігер беріп, осылай аман-сау ортамызда жүре берулерін тіледі. Аталған арба аймағымызда жасап жатқан түрлі қолөнер жұмыстары мен қоғамдағы белсенді істерін бүгінде бәрі біледі. Мүмкіндігі шектеулі екендіктеріне қарамай, қоғамға өз қолғабыстарын тигізіп жатқан жандар көмек қолын созушы имамдарға ризашылықтарын білдірді. Қол ұшымызды беріп, сол үшін үлкен рахмет. Біздің мына қоғамдағы кісілерімізден өз атымнан үлкен алғысымыз білдіре отырып, сізді енді бізге келгесін үйімізді көрсетейік. Көз мезгілі таяғалы қала саяжайларынан ағылар иесіз иттердің қарасы артпасы азаймасы анық. Қала кезбе иттердің саны да көңіл көншітпейді. Бұл қиындықтарға Орал қалалық ветеринария станциясы қалай төтеп бермек. Аталмыш мекеме жағдаймен танысып қайтқан Ақбота Болатқызың сюжетінде толығырақ. Кезбе иттерден келетін қауіп қала ауданды былай қойғанда бүтінде қоғам үшін өзекті мәселеге айналғаны қашан. Әсіресе көктем мен күз мезгілдерінде көші бойлап жүретін иттердің қарасын қарапайым тұрғын үй маңы мен күл-қоқыс айналасынан табу қиын шаруа емес. Ал мектеп пен балабақша мекемелеріндегі ашық жатқан алаңқайларда емін-еркін серуендеген иттерді айтуға ауыз бармайды. Орал қалалық ветеринария станциясы басшысының орынбасары Хайрулла Кенжеғареевтің айтуынша, биылғы жылы кезбе иттерді аулау жұмыстары жоспарға сай аяқталып, бөлінген 19 миллион теңге игерілген көрінеді. Бірақ мекеме жыл аяғына дейін қарасы азаймай тұрған иесіз иттерді жою жолында әкімдіктен 2 миллион қаражат сұратып отыр. Согласно финансированию на 15 год. 2015 жылдың жоспарына сәйкес иттерді аулау жұмыстарын толықтай орындадық. Бұл жұмыстарға жергілікті бюджеттен 19 миллион теңге бөлінген болатын. Қазір жергілікті билік өкілдерінен қосымша қаржыландыру сұратудамыз. Мекемеде бас аяғы 2 бригада жұмыс жасайды. Тұрғындардың толассыз тапсырмасына қарамастан иесіз кезбе иттерді аулауға барынша жұмыстанып жатырмыз. Жоғарыда аталған бас аяқ 19 миллион теңге тек иттерді жою жұмыстарына арналып қана қоймай, бүтіндей мекеме жұмысшыларының жалақысы да осы қаражатқа қарап отыр. Сонымен қатар мекеме жалға алып отырған ауланған иттердің уақытша ұстау тұрағы да осы қаражат есебінде. Ал осыдан бірнеше жыл бұрын Кругозерный кентінде бой көтерген ауланған иттердің уақытша тұрағының қазір бос қаңырап тұру жағдайы да сол баяғы қаражатқа тіреліп отыр. Яғни ғимараттың қашықтығы шығын әкелумен қатар тиімсіз, дейді Хайрулла Кенжеғареев. Вакцинация обычно у нас по городу очень много. Қазір жоспарға сай жұмыстарды орындағандықтан біздер жалға алып отырған ауланған иттердің уақытша тұрағы бос жатыр. Ал Кругозерный кентіндегі ауланған иттердің уақытша тұрағы жабылды. Жұмысын тоқтатты деуге саяды. Бұл мекеме үшін өте тиімсіз. Ғимараттың қашықтығы, көлік тапшылығы, жанармай мәселесінде қиындықтар жетіп артылады. Иә, көшеден иесі жүрген итті көргенде қала халқы қалалық ветеринария станциясын міндетіне жүктейтіні мәлім. Ал мекеменің қазіргі күйі мынадай. Сонда біздер кімге иек артамыз? Ақбота Болатқызы, Дәурен Сембеев, Александр Грабарев, ТДК42 телеарнасы. Өткен жылы жеңіл спорттық жүрістен Қазақстан чемпионы атанған жерлесіміз 16 жасар Елизавета Серина 3 қазан күні Беларусь елінің Гродный қаласында өткен халықаралық спорттық жарысты 2 орынға қол жеткізді. Елімізбен қатар Польша, Латвия, Литва, Ресей сынды мемлекеттер қатысқан байрақты бәсекеде өңір мақтанышы Елизавета Серина 3 шақырым қашықтық бойынша спорттық жүрістен күміс жүлдені қанжығасына басты. Болашағы зор жас спортшының келешек жеңістеріне бап керлерімізбен қатар бізде сенімдіміз. Осы жылдың 3 қазан күні Гродно қаласында Олимпиада резерв даярлау орталығының мүшесі Спирна Елизавета спорттық жүрістен 2 орынға ие болды. Енді болашақта ол қыздың болашағы зор деуге болады. Келесі жылы спорт шеберін орындау, сосын
халықаралық турнирлерге, үлкен дәрежелерге жетуге тілектеспіз. Әзірге айтарымыз осы, амандық пен көріскенше.